саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі номері 14-ші дәріс тақырыбы физикадан жалпылау сабақтарын өткізудің әдістемесі. Сабағымыздың жоспарына тоқталу өтейік. Қарастыратын сұрақтарымыз оқушылардың білімін жалпылаудың маңызы, әлемнің физикалық бейнесі ұғымы, әлемнің физикалық бейнесінің дамуы, әлемнің қазіргі кездегі физикалық бейнесінің негізгі белгілері. Оқушылардың білімін жалпылаудың маңызы, жалпылау сабағы оқу пәнінің бөлімі, тарау бойынша алған білімді бекіту және жүйелеу мақсатында өткізілетін сабақ. Мұндай сабақтың әсіресе қорытынды қайталау, сондай-ақ емтиханға дайындық кезінде маңызы зор. Қазіргі кезде оқушылардың білімін белгілі бір жүйеге түсіріп, жалпылау оқу үрдісінде көптеп қолданылуда. Бұл оқушылардың ойлау қабілетін дамыту және білім сапасын көтеруге байланысты. Оқу үдерісінде оқушылардың білімдерін жалпылау екі мақсатты көздейді. Яғни бірінші ол алған білімдерін тереңдету және есте сақтау, ал екіншісі белгілі бір ойлау қабілетін қалыптастыру. Жалпылау сабақтарының құрылымына тоқталатын болсақ, бұл жерде біріншіден сабақтың тақырыбымен мақсаты жайында мұғалімнің кіріспе сөзі. Екінші, өтілген материалды жалпылап қайталау. Үшіншіден, мұғалімнің қорытындысы. Бұл сабақта қарастырылатын сұрақтарды сабақ басталғанда айтып кеткен жөн. Жалпылау сабақтары негізінен әңгімелесу түрінде өтеді. Сонымен қатар оқу фильмдерін көру мен талдау, жалпылау кестелері мен сызбаларын құру, зертханалық жұмыстар қолданылады. Кей жағдайда жалпылау сабақтары қысқаша шолу дәріс түрінде өткізіледі. Жалпылау сабақтары оқушыларда бар білімдерінің негізінде құрылады және оған дайындалу үшін үлкен көлемдегі материалдарды арнайы қайталау талап етілмеуі тиіс. Оқу материалдарын жалпылау үрдісінде оқушылар алған білімдерінің белгілі бір жүйеге түскенін, яғни оқып үйренген ұғымдарының арасындағы байланысты, заңдар мен теорияларды, олардың қолданылу шекарасын, әртүрлі құбылыстардың ерекшеліктерін анық айыра алады. Олардың ұқсастықтары мен айырмашылықтарын көре біледі. Алған білімдерін жалпылау кезінде оқушылардың ойлау және танымдық қабілеттері дамиды. Мынадай ойлау операциялары, яғни талдау, іріктеу, абстракциялау, нақтылау және тағы басқалары орындалады. Бұл оқушылардың ғылыми көзқарастарын қалыптастырудың кең мүмкіндіктерін ашады. Қазіргі кездегі әлемнің физикалық бейнесін қалыптастыруды аяқтауға мүмкіндік береді. Теория және практика жүзінде алған білімдерін белгілі бір жүйеге түсіреді. Оқушылардың білімдерін жалпылау сабақтарында ғылымның пайда болу және даму үрдісімен және ғылыми таным әдістерімен таныстыруға болады. Қарастырылған сұрақтарға байланысты оқушылар физика тарихындағы ғалымдардың өмірімен және еңбектерімен танысады, яғни өнегелі тәрбие алады. Білімді жалпылаудың екі бағытын көрсетуге болады. Бірінші ол негізгі білімдерді жүйеге келтіру, екінші қолданбалы білімдерді жүйеге түсіру. Материя, оның құрылымдық деңгейлері, кеңістік пен уақыт туралы көзқарас, өзара әсерлер және тағы басқа. Мысалы, теориялық алған білімдерін жүйеге келтіру немесе физикалық теорияның құрылымы бойынша, немесе әлемнің физикалық бейнесінің негізгі элементтері бойынша жүйелеуге болады. Бұл жерде негізгі білімдерді жалпылауды әртүрлі деңгейлерде іске асыруға болады. Олар фактілер, ұғымдар, заңдар және теориялар. Әлемнің физикалық бейнесі ұғымы тақырыбын жалпылама қайталау сабағы семинар түрінде болады. Физиканың дамуының әрбір кезеңінде жинақталған білім белгілі бір идея мен принциптердің айналасында топтастырылып отырады. Осындай топтастыру дүниенің физикалық бейнесін жүйелеуде жүргізіледі. Әлемнің физикалық бейнесі деп негізгі идеялар жүйесін, физикадағы ұғымдар мен заңдарды, оларға жататындар, яғни уақыт пен кеңістіктің қасиеттері жайлы түсініктер. Материя құралатын бастапқы бөліктер және физика ғылымы қарастыратын нысаналар туралы ұғымдар, бұлар физикалық заңдар, бастапқы идеялар.
Сонымен қатар физикалық теорияның теңдеулері мен олардың арасындағы байланысты айтады. Сонымен әлемнің физикалық бейнесі физиканың даму кезеңдеріне сәйкес келетін табиғаттың үлгісі болып табылады. Әлемнің физикалық бейнесінің негізінде белгілі бір философиялық түсініктер мен идеялар жатады. Әлемнің физикалық бейнесі әлемнің жаратылыстану бейнесінің бір бөлігі болып, ал оның өзі жалпы ғаламды ғылыми тану бейнесіне кіреді. Семинар кезінде тақтаға кестеліп, оқушылардың берілген тапсырманы айтуына қарай мұғалім кестені толтырып отырады. Бұл жерде әлемнің физикалық бейнесі, бұл жерде механикалық, электромагниттік, кванттық өрістік алынған. Және де жасалу уақыты, еңбек сіңірген жаңағы оқымыстық ғалымдар, негізгі идеялар, теориялар, заңдар, не осыларды келтіріп жазып толтыру қажет. Физиканың дамуындағы барлық кезеңдер әлемнің физикалық бейнесінің дамуы мен қалыптасуының үрдісі болып табылады. Оның алғашқысы дүниенің механикалық бейнесі. Әлемнің механикалық бейнесінің басы өте ертедегі атомистерден, соның ішінде грек философы Демокриттен басталады. Демокрит атом туралы үлкен болжамдар айтты. Барлық денелер өте көп, бөлінбейтін атомдардан тұрады деп есептеді. Ертедегі атомистер, яғни вакуумда жеңіл денелерге қарағанда ауыр денелер тезірек түседі деп санады, бірақ олар қозғалыс заңдарын шеше алмады. Мысалы, грек оқымыстысы Аристотель, денеге әсер етуші күш өзінің әсерін тоқтатса, онда дене қозғалысын тоқтатады деп есептеген. Галилей бұл тұжырымның қате екенін дәлелдеп, инерция мен салыстырмалық принциптерін ұсынды. Әлемнің механикалық бейнесі шеңберінде электромагниттік құбылыстарды түсіндіре алмады. Сондықтан да оның орнына әлемнің электромагниттік бейнесінің жасалуына әкелді. Бұл көрініс бойынша әлемдегі барлық оқиғалар өз әсерлердің электромагниттік заңдарына бағынады. Әлемнің электромагниттік бейнесі Эрстеттің тәжірибесіне басталып, Ампердің дөңгелек тоқтардың магнит өрісін тудыратынын дәлелдегеннен кейін, Фарабидің электромагниттік ұйытқулар кеңістікте электромагниттік толқын түрінде тарайды, ал Герц оны эксперимент түрінде дәлелдеді. Яғни Максвелл эксперименттік толқынның жылдамдығы жарық жылдамдығына тең екенін тағайындады, яғни жарықтың электромагниттік толқын екенін дәлелдеді. Әлемнің электродинамикалық бейнесінің дамуы 19-шы ғасырдың соңы мен 20-шы ғасырдың еңбектерінде, әсіресе зат құрылысының классикалық электрондық теориясын жасаушы Лоренцтің еңбектері шықты. Бұл теория көптеген құбылыстарды, яғни қозғалыстағы зарядқа магнит өрісінің әсерін, металдардың электр өткізгіштігі мен жылу өткізгіштігін, жарық дисперсиясын, Зейман эффектісін және тағы басқаларын түсіндірді. Сол кезде әлемнің электродинамикалық бейнесі бойынша электромагнетизм мен гравитациялық құбылыстарын түсіндіруге болатындай өз қарас қалыптасты. Әлемнің электродинамикалық теориясының аяқталуы Эйнштейн жасаған салыстырмалық теориясының шығуымен анықталды. Бұл теория бойынша барлық физикалық заңдылықтар инерциялық санақ жүйесінде бірдей орындалады. Арнаулы салыстырмалық теориясы кеңістік пен уақыт, материя және қозғалыс туралы механикалық түсініктерді қайта қарауға келді. Оның Ньютон механикасынан айырмашылығы уақыт, кеңістік, абсолют емес, өзгеріп отырады. Себебі экспериментте жарық жылдамдығының тұрақтылығы дәлелденгеннен кейін уақыттың абсолюттілігінің бас тартуға тура келді. Лоренц Пуанкаре еңбектерін одан әрі дамыта отырып, 1905 жылы Эйнштейн салыстырмалық теориясының негізін жасады. Алыстан әсер ету теориясындағы электромагниттік өзара әсер мен бүкіл әлемдік тартылыс қалай берілетіні әлі де түсініксіз қалды. Бұл қарама қайшылықты 1915 және 16 жылдары Эйнштейн тартылыстың релятивистік теориясын, яғни жалпы салыстырмалық теориясын жасау арқылы шешті. 19-шы ғасыр мен 20-шы ғасырдың басында теориялық проблемалар мен эксперименттік фактілерді әлемнің электромагниттік бейнесі арқылы түсіндіруге болмайтын еді. Олардың ең негізгілері заряд өріс, спектрлік заңдылықтар, радиоактивтілік, атомның тұрақтылығы, жылулық, сәуле шығару мәселелері болатын.
Осыдан барып, кванттық өрістің бейнесі дүниеге келді. Әлемнің электромагниттік бейнесінен кванттық өрістің бейнеге өтуі 1909 жылы Планктың болжамымен, яғни гипотезасымен байланысты болды. Ол атомдар электромагниттік энергияны жеке порциялармен шығарды деп болжаған. Және әрбір порцияның энергиясы оның шығару жиілігіне тура пропорционал. Яғни 1924 жылы Луи де Бройл корпускулалық толқындық дуализм принципті ұсынды. Яғни әрбір толқындық процесс корпускулалық қасиетпен байланысты, ал әрбір корпускулалық қозғалысын толқындық қасиетпен түсіндіруге болады. Осы идея экспериментте дәлелденіп және кванттық механиканың негізгі болып табылады. Ядроның құрылысының ашылуы күшті ядролық күштердің әсерінен ашты. Осы үлгі арқылы ядроның құрылысы мен қасиеттерін, радиоактивтілікті, ядролық реакцияларды, радиоактивті ыдырауларды, байланыс энергиясын түсіндірді. 1947 жылы күшті әсерлесу теориясының нәтижесінде элементар бөлшектер, мезондар ашылды. Кванттық өрістік бейне бойынша үш әсер қарастырылды. Гравитациялық электромагниттік күшті ядролық әсер. 1960 жылы негізгі әсердің төртінші түрі әлсіз әсер ету ашылды. Осы әсерлесу бетта ыдырауды және сол сияқты құбылыстарды сипаттайды. 1983 жылы экспериментте әлсіз әсер негізінде элементар бөлшектер векторлық бозондар ашылды. Қазіргі кезде әлсіз әсер және электромагниттік әсерлердің біріккен үлгісі жасалуда. Яғни барлық өзара әсерлердің біріккен теориясы дайындалуда. Сонымен бірге барлық элементар бөлшектердің жалпы жүйесін беру қарастырылды. Дүниенің физикалық бейнесін материя, оның қозғалысы, өзара әсерлесуі және тағы басқалар жатады. Қазіргі кезде, яғни мына түрлерін қарастыратын болсақ, яғни бірінші материя туралы көзқарас, бұл жерде қазіргі кездегі физикада материяның екі түрі бар, ол зат және өріс. Бір тұтас материя әлемі кеңістіктегі алатын орнына, өзара әсерлесу түріне, негізгі құрылымдық элементтері және заңдылық сипаттамасына байланысты материя құрылымын үш деңгейге бөлуге болады. Ол мега әлемі, кеңістіктегі алатын орны оның 21 дәрежесі метрдан басталады және одан ары мега әлемін мега галактика, галактикалық жұлдыздар кіреді. Одан кейін микро әлемі, кеңістіктегі орны оның -8 дәрежесіне оның 21 дәрежесі метрге дейін, оған планеталар жүйесі, планеталар, бізді айнала қоршаған ортадағы денелер кіреді. Одан кейін микроәлем, кеңістіктегі алатын орны оның -8 дәрежесі метрге тең немесе одан кіші. Материяның құрылымдық элементтері, яғни атомдар, ядро, элементар бөлшектер. Микроәлемдегі деңгейде материяның тыныштық массасына байланысты және таралу жылдамдығына байланысты екі түрге зат және өріске бөледі. Микроәлемде зат пен өріс арасындағы айырмашылық практика жүзінде толық жоғалады. Зат және өрістің айырмашылықтары мен жалпы қасиеттерін қарастырған жөн. Келесі өзара әсер туралы көзқарас. Бұл жерде материя құрылыстың әр деңгейдегі материалдық нысаналарының қасиеттері олардың өзара әсерлесуіне байланысты болады. Қазіргі кезде физикада өзара әсерлесудің негізгі төрт, яғни ядролық, электромагниттік, әлсіз, гравитациялық түрі бар. Бұл өзара әсерлесулер бір-бірінен өтімділігіне және әсер ету радиустарына байланысты анықталады. Гравитациялық өзара әсерлесу өте аз, яғни ядролық әсермен салыстырғанда оның 38 дәрежесі есе кіші. Әсер ету радиусы шексіздікке созылады. Бұл өзара әсерлесуге материалдардың нысаналары қатысады. Әлсіз өзара әсерлесу барлық бөлшектердің арасында байқалады. Атом ядросында бетта ыдырау осының мысалы болып табылады. Ол күшті ядролық өзара әсерлесумен және электромагниттік өзара әсерлесумен салыстырғанда әлсіз, бірақ гравитациялық әсерге қарағанда күшті. Әрі әсер ету радиусы оның -18 дәрежесі метр. Электрлік зарядталған бөлшектердің арасында электромагниттік өзара әсерлесу болады. Әсер ету радиусы шексіздікке дейін созылады. Ол күшті өзара әсерлесуге қарағанда 137 есе өтімді болады. Протондар мен нейтрондардың арасында әсер ету радиусы оның -12 дәрежесінен күшті өзара әсерлесу болады. Әртүрлі өзара әсерлесу түрлі физикалық құбылыстарды материя құрылымының әртүрлі деңгейлерінде байқалады. Бірақ та барлық өзара әсерлесуде сақталу заңдары орындалады.
Материя қозғалысы, бұл жерде оқушылар материяның кез келген формасында қозғалыста болатынын, материя қозғалысының көп жақтылығын қозғалыс өздігінен пайда болмайтынын, олардың бір түрінен екінші түріне айналатынын, яғни тікелей қарастырғанда энергияның сақталу заңында көрінетінін түсіну тиіс. Келесі кеңістік және уақыт, бұл жерде кеңістік және уақыт материяның өмір сүру формасы болып табылады. Қазіргі кездегі физикада кеңістік және уақыт бір-бірімен байланысты. Олар салыстырмалы және материя қозғалысына тәуелді. Кеңістік пен уақыттың қасиеттерін анықтайды. Келесі ол негізгі физикалық теориялар және олардың қазіргі кездегі әлемнің физикалық бейнесіндегі алатын орны. Жалпылау сабақтарын қазіргі кездегі дүниенің физикалық бейнесіндегі теориялардың алатын орнын талдаумен, әлемді танып білудің таусылмайтын қарастырумен аяқтаған дұрыс. Осымен біздің бүгінгі дәрісімізге арналған бақылау сұрақтарына тоқталайық. Бірінші сұрағымыз оқу үрдісінде оқушылардың білімдерін жалпылау мақсаты қандай? Жалпылау сабақтары негізінен қандай түрде өтеді? Білімді жалпылаудың екі бағытын анықтаңыз. Білімді жалпылаудың екі бағытын көрсетіңіз. Әлемнің физикалық бейнесінің дамуы бойынша ойыңызды айтыңыз. Мына жерде пайдаланылған әдебиеттер көрсетіліп тұр. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Жақсы сау болып тұрыңыздар.